Қостанайда ұсақ бұзақылық жасаған үшін ұсталған азамат кеше көше ортасында полиция көлігінен түсіп қашып кетті. Ішімдік ішіп алған оны құқық қорғаушылар айықтырғышқа апара жатқан. Көлік бағдаршамға тоқтаған сәтті пайдаланып, күдікті ашық тұрған артқы есіктен сытылып шығады. Бұл оқиға келесі көліктің бейне жазбасына түсіп әлеуметтік желілерге тарап кетті. Қашқын сол жерде бірден ұсталды, ал бейқамдық танытқан полиция қызметкерлері тәртіптік жауапқа тартылды.